Йоу, бәріне сәлем, достар, қалайсыңдар? Микобай арнасы сендермен бірге. Біз кезекті миссиямыздың 3-ші частына көштік. Так, достар. Қалай болыватсыңдар жалпы? Біздің чё-то подписчиктарымыз азайып жатыр, көрермендеріміз азайып жатыр. Біз порттың миссиясын аяқтауға сәл қалды ғой. Мына аяқта 3 миссия тұрды. Сол 3 миссиямен кішкене толықтырып алсақ, бұйырса көшеміз ограбленияға. На Онил не деп отыр, не деп тықырлап отыр? Қаяққа кел дейді мынау тағы да. А. Так, до встречи, деревенский дейді. Чё түсінбедім мынаны ше. Сіздермен жаңа сөйлесіп отырып, мынау не айтып отқан ұқпай қалдым ғой. Мақұл, жақсы. Кәне бір точкамызға жетіп алайық. Содан кейін Онилдың тірлігін көреміз. Е, достар, солай деңдер. Күндерің қалай өтіп жатыр жалпы? Көрінбейсіңдер ғой ешқайсыларын. Анда-санда бір комментке шығып жазып жүрсеңдер. Ол да қалды ғой, примерно. Е, достар, тек мұнда примерно ұрлайтын бір нәрсе болып тұр ау, шамамен. Әйтпесе бекерден бекер кимейміз ғой мұнда. Мына бізде тағы да әлі мынандай қара машинада әлі екі-үшеуін ұрлау керек қой бізге. План отхода қадаш. Соны тек мынау қаяқ? Аяқта чё? Чё-то түсінбедім. Осы ғой А6. Кішкене чуть-чуть, чуть-чуть не та, не туда келіп қойыпты ғой. Жа, 400 метр түк етпейді. Бәсе ойлап қоямын, аяқта чё-то түк жоқ деп қоямын. Или мынау орнымен қозғалып отыр ма екен? Походу орнымен қозғалып отыр ғой деймін, ә? Иә, мынау орнымен қозғалады ғой, мынау машина ғой мынау примерно. Иә, машина, машинаны ұрлау керек қой мынау. Ё-моё. Иә, анау кетіп баратыр, бәсе картамен қалай қателестім деп қоямын. Е, ананы. Мусоровоз ба, грузовик па, бір нәрсені тонау керек қой, короче, да. Все, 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 қазір. Соны алып, примерно, иә, мусоровозды ұрлауымыз керек. Так, мусоровоздан қашты. Все, енді рульге отырамыз да, пью деп тайып кетеміз. Әрине, полициясы тағы да болмайды. Надо, ел, ема, енді полициядан қашам ба? Мусоровозден алатын дым ұяты жоқ екен негізінде ш. Тура айтқанда. Мә, полициядан мусоровозбен қашу деген енді ұят нәрсе енді. Мынаның дым скорысы түгі жоқ қой, мынаның қалай қашамын мен адан қазір. Йо, мына Тревор таш алқаш сияқты деді вообще. Ё-моё. Ә, достар. Мынаны қараңдаршы, е, мына мен биыл жетпеймін ғой мен ешқаяққа. Мынау мен железбетон ғой, ешқайда жете алмайсың ғой қазірше. Мына чит-код па бір пәле жазып тастамасаң, былай толку жоқ сияқты ау негізінде ш. Қазір мыналарға ұсталынсам болды ғой, дома боласың ғой. Ё-моё, қалай қашсақ екен аларына, достар? Аж дым скорость жоққа қаша алмайды ғой мынау ешқайсы. Дә ғой мынау габаритный. Ё-моё. Былай жүріп көрейік па? Былай көрейік, ә? Адастырып, шатастырып, путать етейік аналарды. Бір аналар топас емес та, слишком тоже путаться етілмейді да аналарда ш. Дәу самосвалды қалай көрмей қалады, негізінде? Чё-то мен өзім тупить етіп отырмын қазір. Так, ё-моё. План отхода қалай істесек болады, достар? Мыналарын примерно қалмаймыз деп тұр ғой. Шамамен. Ал былай көрейік, ал былай өт көрейік. Чё там, не дейді екен? Так, енді мынау вертолет қумаса артымыздан. Былай аналар кірмеу керек, по идее. Газ. Так, так, так. О, ақырындап жоғала бастады. Бірақ вертолет ба, полясына кіріп кеттік. А, міне вертолет пью етіп кетті. Біз қай жаққа кетіп қалдық, ей, мынау қай жақ? Аяққа мен бірінші рет өтіп отырмын, по идее. Мә, дөңгелегіміз жарылып кетті ғой. Ё-моё. Бәсе неге ақырын дұрыстап жүрмейді деп қоямын мынау? Дөңгелегі жоқ екен ғой мынаның. Неғып жүрмейді деп қоямын, е? Ә, болды, сарымыз жанды. Жақсы, жақсы. Енді аяқтан әйтіп бүйтіп шығып алсақ зор болады. Так, мынамен шықпайды. Мынамен шықпайды, достар. Қазір былай жүріп көрейік енді. Бәлкім осы жолмен жаймен шығып кетерміз. Жол бар шығар. Бар екен жол. Осы жолмен ақырындап жаймен шығып көрейік енді. Так, трассаға шықтық. Наконец полициядан құтылдық. Енді ұрлаған самосвалымызды алып барайық. Кезекті миссиямызды аяқтайық та тағы да бір миссияға көшейік, достар. Бүгін арнамызға молынан видео түсірейік, молынан. Достар. Біз енді тағы да неше түрлі миссия орындаймыз ғой, әлі бәрі алда ғой. Миссияның бәрін аяқтап біткеннен кейін күшті-күшті видео түсіреміз ғой, ә? Неше түрлі достарды келтіріп. Қорықпаймыз, қорықпа. Уақыт көрсетеді бұйырса. Әзірше осы видеолар немен, миссиямен орындап тастайық толығымен. Бұйырса тағы да күшті-күшті миссиялар түсіреміз әлі. Күшті-күшті видеолардың бәрін түсіретін боламыз да. Солай, достар, арнамызға тіркеліп отырыңдар, подписка жасап, лайк басып, таратып отырсаңдар, нұр үстіне нұр болады да. Такс. Мынау біздің не ғой? Место встречи ғой, мына жаққа. Пью. Давай, чығы. Кіре бар. И достар, қолдап жатқандарына көп рахмет. Тұрақты көрермендеріме көп рахмет. Алғысым шексіз сендерге.